облысына Қостанайдағы мемлекеттік материалдық қордан құрылыс материалдары жөнелтіліп жатыр. 40 мың шаршы метр металл шатырлар, 611 тонна асбест шатырлар және 300 шаршы метр шыны бүгінде Қаратау қаласына жеткізілді. Бұл материалдар табиғаттан келген тосын апат салдарын жойып, ғимараттарды қалпына келтіруге пайдаланылады. Қостанайдағы қордан жіберілген мүліктің жалпы құны 300 миллион теңгеге жуықтайды. Мұнда қызу жұмыс әлі де толастаған жоқ. Теміржол бойында құрылысқа қажетті заттарды вагондарға тиеу жалғасып жатыр. 3000 куба доски обрезной. Енді 3000 текше метр тақтай, 700 шаршы метр шыны және 260 дана ағаш бағаналар жөнелтіледі. Темір жол бойында тиеу жұмыстарын жүргізуге 100-ден аса адам мен арнайы техника тартылған.